Сәлем, достар, қалаларың қалай? Мен сіздерге бүгін ТикТоктан тегін 1000 подписчик жинауды үйретемін. Ал менен пайдалы ақпарат, сіздерден лайк и подписка. Қанеки, қанеки, лайк басып, подписка жасауды ұмытпаймыз, достар. Ал ендеше қараңыздар. Мінекей, мына менің ТикТокым. Басында менде 14-ақ подписчик болған. 3-ақ күннің ішінде мен 1000 подписчикті жинадым. Қандай керемет, иә? Ешқандай ештеңе етпей. Мен де басында бір ай бұрын ғана ашқанмын осы ТикТокты. Ешқандай білмей іздене бастап, 3-ақ күннің ішінде 1-2 сағат қана уақытымды бөліп, 3-ақ күннің ішінде жаңағы 1000 подписчикті жинадым. Мінекей, қараңыздар, мен мақтанып салған 1000 подписчик көрсеттім. Мінекей, мына осылай видео салып отырасыздар. Күніне бір рет видео салып қойсаңыздар болады. Ал енді мына жерде мінекей тіркелген адамдар сіздерге жаңағы амандасқан, не қылған входящийге бассаңыздар, осылай көрсетіп тұрады. Кім подписаться етті, кім сіздерге сообщение жазды деген сияқты, осы жерде бәрі көрсетіп тұрады. Солай, достар, ТикТокты үйреніп алсаңыздар, тегін ақша жинауды келесі видеода сіздерге тегін көрсететін боламын. Сондықтан маған тіркелуді, лайк басуды ұмытпаңыздар. Ал енді мен сіздерге көрсететін боламын. Міне, мына менің видеоларым, мінекей салған видеоларым. Көрдіңіздер ғой, иә? Осылай анда-мында балам салған, өзім салған видеоларым бар ішінде. Мына жерде жаңа айтқанымдай, кім тіркелді, кім друзья болды, кім тіркелмеді, соның бәрі көрсетіп тұрады. Ал енді кеттік, тегін подписчик жинаймыз. Мына входящийдің жоғары жағына кірсеңіздер, домалақ тұрады. Домалақтың жоғары жағын бассаңыздар, мінекей кеттік. Индияға тіркеліп отырамыз, достарым, көзге көрініп отырамыз, иә? Лайктарымызды басамыз, Сәулеге тіркелеміз, лайктарымызды басып отырамыз, Елназға тіркелеміз. Кәнеки, достарым, кеттік, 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 барынша активный отырамыз. Я тебя люблюға тіркеліп отырамыз. Кәнеки, достарым, барынша активный отырамыз, Дикоға тіркелеміз, Сигаретаға, Абекеге тіркелеміз, достарым, ТикТок братанға тіркелеміз. Е, достарым, кәнеки, кеттік, кеттік. Абекеге, Индияға тіркеліп отырайықшы, достарым, лайктарымызды басамыз, басамыз, көзге көрініп отырамыз, иә? Сигаретаға тіркелеміз. Кәнеки, достарым, Индира, мен сені бар ғой, қазір ше, неге гостиға шығарып көрейінші сен, гостида может көрінетін шығарсың саған. Кәнеки, достарым, кеттік, кеттік, достарым, лайктарымызды басамыз, басамыз, көзге көрініп отырамыз, иә? Әрбір көзге көрінген жандарға тіркеліп отырамыз. Кәнеки, кеттік, жандарым. Лайктарымызды басайықшы. Көзге көрінеміз, иә? Көзге көрінген жандарға тіркелеміз. Достарым, кеттік. Индира, кішкене гостиға шығып көрші. Может, саған гостидан көрінеді ма, для интереса. Азаматқа тіркелеміз, достарым, иә, Азамат, топ-топ. Мағмаралға тіркелейікші. Индира, қалайсың, Индира? Қалай жағдайың, жақсы ма? Саламатсыз, қалыңыз қалай? Көптен бері көріспедік қой. Иә, иә, соны айтып отырмын ғой. Инди, қош келдің. Инди, көрініп отыр ма? Сундук көрінді ма? Сундук көрінді, цель көрінді. Фотоңыз қап-қара болып кетті только. Жоқ, менде сундук нормально. Рахмет, достар. Фотоңыз экран бар ғой, қара болып тұр, білмеймін не екенін. Елдосқа тіркелеміз. Көрініп отыр деп отыр. Видеоны ашып көрейікші. Жоқ менде дейді. 30 болыпты ғой, Берік мырза. Сіз 30 болыпсыз ғой, сіз шығарайын, иә? Сундук жоқ менде дейді. Сундук. Елдосқа тіркелеміз. Достарым, сундук кімнен кетті? Азадан кетті ғой. Достарым, Азаның сундугына тіркелейікші. Кәнеки, достарым, кеттік. Аза 293 пен келген екен. Новый аккаунт екен. Мінекей, мен тіркеліп алдым, иә? Мен новый аккаунттарға подписчик керек қой деп мен өзім бірінші тіркеліп аламын, иә? Гостидан шықпай тұрып. Кәнеки, достарым, Азаның сундугына тіркелеміз. Адалынан алайықшы монетасын. Кәнеки, кәнеки, кеттік, кеттік, кеттік. Го, достарым, барынша активный боламыз, достарым. Аза, гостиға запрос жасап қойшы, Аза. Кәнеки, кәнеки, кеттік, кеттік, кеттік. Аза гостяға запрос қойшы. Кеттік, кеттік. Лайктарымызды басамыз, шуылдатамыз. Кәнеки, достарым, көзге көрінеміз. Лайктарым вообще өшіп жатыр ғой, ә? Лайк баспайсыңдар ма, достарым? Активті көтерейік та, лайк басып. Кәнеки, достарым, кеттік, көзге көрінеміз. Азаның жасын сұрамаппын ғой мен. Аза, жасың нешеде? 18-ге толғасың ба? Қазір нең ашылғанша? Аза, неше жаста? Сөйле, Аза. Ау деп жешкен. Ассалаумағалейкум. Дауысы нормаль екен. Оқушы ма деп жатырмын ғой. Микрофон жауып отырамыз, иә. Ау. Видеоны ашып көріп едім, сонда да экран сіздің қара болып тұр, білмеймін не екен. Может, фотоны қайтадан ауыстырып көресіз? Ойбай, цвет. Иә, фото басқа ауыстырасың. Өйткені экран қара болып тұр. Иә, көрініп тұр, экран қара болып тұруға болмайды дейді ғой, банға жібереді дейді ғой, білмеймін, өтірік па рас па. Сондай дей ма? Экран қара болып тұр ма? Достар, мына жерде 6 адам отыр екенбіз, бәрің айтыңдаршы. Иә, балам сіздерде менде қара болып тұр. Масимов айтшы, қара болып тұр ма саған? Қара болып тұр дейді Масимов. Азамат, сен айтшы, экран қара болып тұр ма? Иә, қарап. Айша, онда өшірейін мен, иә, достарым, иә? Қайтадан ашам, иә? Айша, қара болып тұр ма экран? Жарайды, онда достарым, жайлап-жайлап шыға беріңдер, шақа. Индираның келгені, айтқаны жақсы болды ғой, құрсын банға кетіп қалармын, пәленбай подписчик жинап, пәленбай неғып жатқанда. Жайлап-жайлап шыға беріңдер. Кәнеки, достарым, кеттік, қайтадан эфирді ашамын қазір. Ал неге көрдіңіздер ма, қыздар, достар? Осылай, осылай, міне жоғары жағын домалақ тұр ғой, соны басып кірсеңіздер, любойына сіздерге подписчик жинап береді. Сіздер де басқа адамға тіркеліп отырасыздар, сіздерге ол қайтаратын болады. Осылай тегін подписчик жинап аласыздар TikTokта. Ал енді мына жерде жаңа айтып кеттім, иә, кім тіркелген, кім сообщение жазды сізге, сол туралы мына жерде көрдіңіздер ғой, иә. Мынау менің не, міне, мінекей уже менде 1011 подписчик болыпты. Жаңа мен кіргенде 1002 подписчик болған. Ешқандай қиындығы жоқ. 1-2 сағат уақыттарыңыз бөлсеңіздер, күніне 1000 подписчик емес, одан да көп-көп подписчик жинауға болады. Ал келесі видеода мен сіздерге қалай TikTok'тан ақша табуға болатынын айтып беремін. Маған тіркеліп, лайк басып отырыңыздар. Өте-өте пайдалы ақпаратпен сіздермен тегін бөлісетін боламын. Лайк, лайк, достар, лайк басуды ұмытпаңыздар. Сіздермен бірге болған пайдалы ақпарат.